Мә, ё-моё, компьютерде отыра бермей, далаға шығып бір-екі грядка жинап қайтайын. Мә, мотыгам да өзімде екен, тез-тез далаға шығып грядка жинап қайтайыншы. Жительдер чё-то ауылда көрінбейді ғой. Опа, грядкам өсіп қалыпты, нормально. Тез-тез өйстіп-өйстіп жинап тастайық. Мына жақты кім бұзып кеткен, еба? Тез-тез мына жақта негізі картоп тұрмайтын ба еді, ә? Ё-моё, видео түсірмегелі де көп болды енді. Бір видео түсіріп тастау керек еді, еба. Болмай кетті, әйтпесе видео түсіріп тастау керек еді. Ё-моё, кешегі жительдерді айтамын да, достар. Әлі, достар, өспеген қатарлар бар екен енді. Өспегендерді жинамай ақ қояйық. Мақ, мынау өскендерді жинап тастайын тез-тез. О, мынау. Даже, достар, тез жинаған соншалық, еба. Мынаны сындырып жібердім. Жинауға желание қашып кетті деп айт. Тез-тез жинау керек, әйтпесе мэр ақшамызды бермей қояды. Видео түсіргеніме, түсірмегеніме почти 3 күндей болып қалды, короче. Мә, примерно 3 күндей болып қалды видео түсірмегеніме. Мә, видео түсіріп тастау керек еді, ебать. Мына тез-тез жинап тастайын да қояйын. Болды, еба, грядкамды жинап біттім, короче. Мә, мынау ағашты сындырып жібере бердім ғой, ебать. Ё-моё, мынаны деп алып тастайық та болды. Мына грядка жинау да, еба, қиын да, ебать, ұзақ уақыт алады. Кеттім тез-тез үйіме енді апарып тастаймын. Машинамды сүрту керек еді, ебать. Шаң басып кетті. Мына компьютерда, ноутбукта сағат неше болды екен? Мә, 12 болып қалды ма? Мыналарын сап тастай салайын. Мә, бір шаршап кеттім ше, неге екенін білмеймін, видео түсіруге желание жоқ. Мә, түсіріп тастау керек еді, бірақ та мә, ұйықтап алайыншы мен, ә. Мә, ұйықтап аламын ғой мен бір-екі. Шаршап кеттім. Ё-моё. Анау алыс, ебать. Нұрасыл үйіне келгенше, ебать, қиналып кеттім ғой, еба. Мә, Нұрасылдың үйі осы, үйі дегенде ауылы ошақта ма еді? Еба, шаршап кеттім келгенше, еба. Мә, Нұрасылдың ауылы ошақта ма екен? Походу, осы Нұрасылдың ауылы, еба. Мә, барып үйін өртеп жібермесем, барып үйін өртеп жібередім. Мә, осы Нұрасылда көптеген кегім бар. Ойбай, өзім өртеніп жатырмын. Үйін өртеп жіберейінші, қазір Нұрасыл ұйықтап жатқанда, еба. Мә, Нұрасыл походу ұйықтап жатыр ау, иә. Чё-то үй өртеніп жатқанға тұрмайды ғой. Короче, еба. Короче, Нұрасылдың подписчиктері осы үйін мен өртегенімді айтсаңдар, короче, сендерге мынау катанамен бастарыңды кесіп аламын. Арнаға тіркелмесеңдер де кесіп аламын. Осы катанамен бастарын кесіп аламын. Арнаға тіркеліңдер, түсіндіңдер ма? Арнаға тіркеліңдер, короче. Нұрасылдың үйін өртегенімді мен екенімді айтсаңдар, осымен бастарыңды кесіп аламын. Тез-тез Нұрасыл көрмей тұрып қашып кетейін мен. Анау орман жаққа тез-тез қашып кетейін. Сол жақта үйім бар еді, еба. Жүгір, жүгір, жүгір. Үйге Нұрасыл көріп қояды. Бо-бо-бо, ошақтарда. Айтсаңдар, мына мен бастарыңды кесіп аламын, түсіндіңдер ме? Тығылып қалайын ошақтарға енді. Мә, ё-моё. Айбай, айбай, басым, басым, басым. Талып қалайын деп жатырмын, ебать. Не болды, еба? Жительдер, не болды? Айтпақшы, үйіме не болған? Ё-моё, үйім өртеніп жатыр. Сөндір, сөндір. Ё, кім істеді, жительдер? Енді, Расыл, білмейміз, біреу келді де өртеп кетті. Анау читердің скинін киіп алған ана жақтағы жительдер көрінді. Ё-моё, жительдер, ебать, басым, басым, басым ауырып аққанын ай. Мә, ё-моё, кім өртеп кетті менің үйімді? Жительдер менің үйімді өртеп кетті ма? Иә, үйіңдегі бірдеңе жарылды. Мә, не жарылыпты, ебать, ебать, ема. Хей, барлықтарыңызға сәлем, достар, сіздермен бірге мен, Нұрасыл KZ, қалайсыздар? Короче, достар, ебать. Короче, азанда грядка жинап ұйықтап қалсам, мынау жительдер келіп тұр, еба, үйің жарыл, өртеп кетті деп, ебать. Мә, достар, сіздер білесіздер ме екен кім жарып кеткенін, еба, кім жарып кеткенін білсеңіздер, достар, комментарийға жазып кетіңіздерші. Мә, келесі бөлімде тауып алсам, аямаймын келесі видеомда шы, ема, басым, басым, басым. Басым, достар, жаман ауырып жатыр, видео түсіруге желание қашып кетті ше. Мә, жительдер, рахмет сендерге, еба, айтқандарыңа, сәл болмағанда өзім де өртеніп кетер едім. Мә, үйімнің түгі қалмады. Не істеймін енді? Мә, көшеде қонам ба? Ё-моё, лава шығып кетпегені жақсы болыпты, ебать. Лава шықса, вообще жаман болатын еді. Затты ақшаларым аман ба? Короче, жительдер, үйлеріңе тарай берің. Бәрі жақсы, жительдер, менде. Короче, үйімді жөндеймін ба или новыйдан үй салам ба, бірдеңке істеймін, короче. Достар, осымен мен видеоны аяқтаймын ау, короче. Мә, компьютер, ноутбугым аман екен, достар. Ё-моё, ноутбугыма не болған екен? Қан, оппа, ноутбугым аман екен. Ух, жақсы болыпты, достар. Артымдар кете беріңдер, жительдер, ештеңке емес. Кейін жөндей саламын, жительдер, кете беріңдер, рахмет айтқандарыңа. Енді, Расыл, оқасы жоқ, бір ауылда тұрамыз ғой. Әй, мақұл, давайсыңдар. Мә, осымен мен, достар, ебать, осымен видеоны да аяқтап жіберейін. Мә, бүгінгі видеода, еба, айыратын келесі бөлімде енді, достар, аямаймын ше, кім тауып алсам, кім екенін комментарийға жазып кетіңдерші, достар. Кім үйімді жарып кеткен, өртеп кеткен. Мә, қош, сау болыңыздар, достар. Сіздермен болған мен, Рас KZ. Қош, сау болыңыздар, бүгінгі видео ұнаған болса. Достар, білетін болсаңыздар, обязательно комментарийға жазып кетіңіздер, мен білмедім, кім екенін білмеймін. Қош, сау болыңыздар, келесі видеоларда жолыққанша. Қош, сау болыңыздар.